Қазақ тілі мен әдебиетінен тест жалғастырамыз. Менің бақытсыздығым өз басымнан асып кесіп аты сағанда тие бастады. Ақыры қайырлы болсын деп Жамал кімге айтады? Ғалиға. Төл сөзбен аптыр сөзі қай көмекші етістік арқылы байланысады? Де. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн боламын өлеңінің авторы. Сұлтанмахмұт Торайғыров, шәкірт ойы. Тәуелсізбін өлеңінің авторы кім? Темірхан Меретбек. Ренессанс дегеніміз не? Мәдениеттің жаңарып, жаңғырып отыруы. Арқаға қарай көшермін, алашыма ұран десермін, ат құйрығын кесермін, өлең жолдарындағы көркемдеуіш құралды табыңыз. Ассонанс. Тәуелсізбін мен бүгін деген өлең жолдарындағы көркемдегіш құрал. Анафора. Біржанды қамшымен сабаған кім? Поштабай. Ер тарғын жырын басып шығарған. Ильинский. Шәкәрім Құдайбердіұлы жастарға өлеңінде кімнен үлгі алуға шақырды? Абайдан. Еділ бол да жайық бол, ешкімменен ұрыспа кімнің өлеңі? Асан Қайғы. Еңлік кебек шығармасындағы оқиғаның шиеленісі. Еңлік пен кебектің елден қашуы. Мұқағали Мақатаевқа алтын қалам сыйлаған адам кім? Ғабит Мүсірепов. Шәкәрімнің ұлының есімі қандай? Ахат. Шахан шері шығармасындағы шиеленісін табыңыз. Кек қуған шахан. Марат Қабанбаевтың шығармаларын табыңыз. Бақбақ басы толған күн, айшылық, алыс жол, арыстан, мен Виолончель және қасапқана, қала және қыз бала. Байбөрі баласы Бәмсі байраққа сыйлыққа не алдырады? Бозайғыр садақ. Бәпсі байраққа сыйлыққа не береді? Бір емен садақ, теңіз айғыры, су жылқысы, бір күрзі шоқпар. Бала кезінде географ болуды армандайтын, анам кітапханашы болатын деген қай жазушының сөзі? Марат Қабанбаев. Шоқан Уәлихановтың Ыстықкөл күнделігін жазуға арқау болған елді табыңыз. Қырғыз. Менің атым Қожа. Қожаның анасының аты кім? Милат. Жүрегім мен зарлымын жаралыға қай шығармадан алынған үзінді? Батыр баян. Бақытсыз Жамал романы Жамалдың қай жерде қайтыс болғанын табыңыз. Жапан далада. Анна Иванова әскери билетті серіктің қай жеріне жасырды? Белбеткасының жағасы. Алып ер-тоңғаның өз заманындағы мәртебесі. Түркілердің көсемі. Ала баған екі елдің ғана белгісі емес, екі түрлі дүние танудың, болған мен болашақтың шегін айырып тұрған сияқтанады деген үзінді Ғабит Мүсіреповтің қай шығармасынан алынғанын табыңыз. Қазақ солдаты. Желп-желп еткен алату жиырып алар күн қайда, орама мылтық тары ұрып жауғаттанар күн қайда. Махамбет ұйқасының түрін анықтаңыз. Кезекті ұйқас. Біз Қосарық деген жерде тұратынбыз. Қай шығармадан үзінді? Тәмпіш қара. Жаталмас ем
топырағында тебіренбей, ақын болмай, тасың болам мен егер деген жолдардың авторын табыңыз. Қасым Аманжол.